Сәлем достар, бүгін біз сіздермен бірге оңай әрі тез дайындалатын, қолжетімді ингредиенттерден жасалатын печенье дайындайтын боламыз. Ол үшін ыдысымызға жұмсақ сары май және де қантты салып, оны біркелкі болғанша лопаткамен немесе қасық вилкамен араластырамыз. Сосын оның үстіне жұмыртқаның ақуызын салып, тағы да араластырамыз. Сосын ұнды салып, жұмсақ қамыр егеміз. Қамырды егегенде басында лопатканы қолданған ыңғайлы болады. Одан соң лопатканы қолдану қиын болып, яғни қамырымыз қоюласқан кезде үстіне ұнды салып, тағы да қолмен илейміз. Одан соң біздің қамырды колбасаның формасына келтіреміз. Одан соң пищевой пленкаға біздің қамырды салып, тағы да қолымызбен жан-жағынан формаға келтіріп, доңғалақтап, оны жарты сағатқа немесе 1 сағатқа тоңазытқышқа салып қатырамыз. Содан соң біздің қамыр толықтай қатқан соң оны пищевой пленкадан шығарып ашамыз да, біздің бағанағы жұмыртқадан қалған сарыуызды жақсылап араластырып, екі жағынан аунатып жағып шығамыз. Біздің қамырға жұмыртқаны жағып болған соң, оны тағы да екі жағынан қант сеуіп шығамыз. Одан соң қантты сеуіп болған соң, видеодағыдай етіп, пышақпен жұқалап тураймыз. Оны қызған пеште 250 градусқа 15-20 минутта пісіріп аламыз. Сонымен біздің печенье дайын. Егер рецепт ұнаса, каналға тіркеле кетіңіз, ас болсын.